Сәлеметсіндер ме, қымбатты балалар. Біз 8-ші сынып материалдармен арғырай танысамыз. Біздің бөлім заттардың тасымалдануы. Ал біздің бүгінгі танысатын тақырыбымыз қан топтары және қан құю. Резус фактор. Бүгін біз қан топтарын анықтаймыз, қан құю сызбасымен танысамыз. Сонымен қан топтары адамда неше? Адамда 4 түрлі қан тобы болады. Олар бірінші, екінші, үшінші, төртінші. Қан топтары эритроциттер бетіндегі арнайы нәруыздар арқылы анықталады. Ал оның таңбалануы рим цифрларымен. Міне, қазір көріп тұрғандай, рим цифрларымен және эритроциттер бетіндегі нәруыздың синтезіне жауапты ген таңбасымен белгіленеді. Адамда 4 түрлі қан тобы бар дедім. Бірінші, екінші, үшінші және төртінші. Енді оның таңбалануын, яғни белгіленуіне тоқталайық. Бірінші топ қан тобы 0-0. Екінші топ қан тобы А тобы, немесе А және А, А және 0. Екі біреу гомозигот алып, біреу гетерозигот алып. Үшінші қан тобы В деп белгіленеді, яғни В, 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 0. Ал төртінші қан тобы А және В таңбасымен белгіленеді. Бірінші қан тобындағы адамды әмбебап донор дейді. Міне, мынау бірінші топ бұл әмбебап донор. Әмбебап дегеніміз не? Универсальный. Әмбебап донор. А донор дегеніміз кім? Донор дегеніміз қан бере алатын адамды донор деп атайды. Ал енді төртінші топты қараңдар. Төртінші топтағы адамды әмбебап реципиент дейміз. Реципиент дегеніміз не? Реципиент дегеніміз қан алатын адам. Негізінен эритроциттердегі нәруыздарды аглютиногендер деп атайды. Яғни аглютиногендер болады. Ал плазмадағы нәруыздарда аглютининдер болады. Яғни эритроциттегі нәруыздарда аглютиногендер болады, ал плазмадағы нәруыздарда аглютининдер болады. Сонымен бірінші топтағы қанды әмбебап донор дейміз. Қараңдар, қан беретін таблицаға қараңдар, сызбаға, схемаға қараңдар. Бәріне беріп тұр, қараңдар, сондықтан бұл әмбебап донор бірінші топ. Ал енді төртінші топқа қараңдар. Төртінші топқа қарасаңдар, бәрінен қан алады. Яғни ол әмбебап реципиент. Әмбебап реципиент. Сонда бірінші топ барлығына қан бере алады. Себебі ол әмбебап донор. Екінші топ қан береді 2-ге және 4-ке. Үшінші топ қан береді 3-ке және 4-ке. Төртінші топ тек қана, өзіне ғана қан бере алады. Ал енді, кімнен қалай қан алады? Яғни, бірінші, төртінші топқа қарайық. Бәр топтан қан алады. Себебі, төртінші топ әмбебап реципиент. Ал бірінші топ кімнен алады? Бірден алады. Екінші топ бір және екіден алады. Үшінші топ бір және үштен алады. Төртінші топ барлық топтан қан алады. Енді бұл кестеміз түсінікті болу үшін біз мынау сызбаға қарайық. Мынау сызбаға қарасаңдар, міне өзінен шығарылған стрелканы көріп тұрсыңдар. Өзінен шығарылған стрелка деген сөз бұл өзіне ғана береді деген сөз. Бірінші топ өзіне береді, және 4-ке береді, 2-ге береді, 3-ке береді. Неге? Себебі ол әмбебап донор. Төртінші топқа қарайық. Өзіне құяды, және төртінші топ барлығынан алып тұр. Көріп тұрсыңдар ма, балалар? Барлығынан. Бұл әмбебап реципиент. Әмбебап реципиент. Екінші топқа қараймыз. Өзіне береді 4-ке, алады бірден. Үшінші топ өзіне,
Және береді төртке алады бірден. Екінші топты айттық, төртінші топты айттық, бірінші топ өзіне береді төртке, береді үшке, береді екіге, алады тек қана өзінен. Міне, алады тек қана өзінен. Яғни, мына сызба түсініксіз болса, сіздер мына сызба арқылы ол қан құюдың ережесін міндетті түрде білулерін керек. Енді, адамның қаны сәйкес келмесе, не болады? Адамның қаны сәйкес келмесе, онда эритроциттер жабысып қалады. Жабысып қалуды, яғни бұл терминді агглютинация деді. Яғни агглютинация дегеніміз эритроциттер, яғни қан сәйкес келмегенде эритроциттердің желімденіп жабысып қалуы. Сол кезде эритроциттердің бетіндегі нәруыздарға ол антиген сияқты әсер етеді де, яғни сгусток, яғни қан ұйық пайда болады. Сөйтіп қан бір-бірімен жабысып қалады. Яғни ол кезде адам өліп кетуі мүмкін. Яғни қан тобының осындай сызбасына міндетті түрде сәйкестігін білу керек. Тек қана қан тобының сәйкестігі емес, біз резус факторды да білуіміз керек. Резус фактор дегеніміз не? Бұл эритроциттердегі нәруыз. Еуропалықтардың 85%-ында резус фактор бар, ал монголоид нәсілде 99%-ында резус фактор болады. Резус фактордың белгісі міне былай белгіленеді. Егер де резус фактор ол адамның қанында болатын болса, ол оң деп белгіленеді. Егер де резус фактор ол адамның қанында жоқ болатын болса, ол теріс резус фактор деп белгіленеді. Әсіресе, резус фактор қан құйғанда міндетті түрде жаңағы анықталу қажет. Аяғы ауыр анасында резус фактор жоқ болатын болса, яғни теріс болатын болса, баласының қанында резус фактор оң болатын болса, онда резустық сәйкессіздік пайда болады. Яғни анасының қанындағы антигендер, яғни анасының қанында антигендер баласының қанына қарсы әсер етеді. Бұл кезде бірінші жүктілікте бұл онша байқала қоймайды. Неге? Себебі анасының қанында антигендер аз мөлшерде болады. Ал екінші жүктілік кезінде бұл анық байқалады. Сөйтеді де гемолиздік сары ауру деген ауру пайда болады. Яғни гемолиздік сары ауру. Яғни балада осындай гемолиздік сары ауру пайда болуы мүмкін. Қазір бірақ медицинаның дамыған уақытында анасын мен баласының резус сәйкестігін анықтаған жағдайда оған арнайы ем қабылдап, оның алдын алуға болады. Міне балалар, бүгінгі өтетін тақырымыз, өткен тақырымыз қан топтары және қан құю резус фактор. Сонымен қан топтары неше топ болды? Дұрыс. Төрт топ болды. Қан топтарының белгіленуін міне көрдіңдер. Қан топтарының ішінде бірінші әмбебап донор бірінші топ, әмбебап реципиент ол төртінші топ. Ал енді егер де қан сәйкес келмесе, эритроциттер желімденіп қалады. Оны агглютинация деп атайды. Нәруыздардағы эритроциттердегі нәруыздарда агглютиногендер дейді, плазмадағы нәруыздарда агглютининдер дейді. Міне бүгінгі сабағымыз осы. Бүгінгі сабағымыз сендерге түсінікті деп ойлаймын. Сұрақтарың болса, біздің арнаға жазыңыздар. Келесі сабаққа шейін, қош сау болыңдар.